біріккен араб әмірліктері еменде таралып жатқан тұрысқа ғындетімен күресті күшейту үшін 10 миллион ақш долларын бөлді бұл туралы вице президент әрі елдің премьер министрі Мухаммед бен рашид әл мактумн мәлімдеді айтуынша бөлінген қаржы індеттің таралуын тежеп емендіктердің әлеуметтік жағдайын жақсартуға жұмсалады халықаралық қызыл крест ұйымы сарапшыларының болжамы бойынша жыл соңына дейін йемендегі әрбір 45 ші тұрғын осы ауруды жұқтыруы мүмкін өйткені елдегі ахуал өте ауыр 2014- жылдан бері мұнда қақтығыстар тыылмай келеді сондықтан медициналық орталықтардың 45 ғана жұмыс істеп тұр біріккен ұлттар ұйымының мәліметтеріне қарағанда қақтығыс басталғалы бері йеменде бес мыңнан астам тұрғын қаза тапты тағы сегіз мыңы жараланған